Армысыздар, жетсу орнасында қортынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, сурд аударманда Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Апатқа себеп анықталды. Фоккер 100 ұшағының құлауына қанаттарының тазаланбауы себеп болыпты. Бүгін хронологиялық мәліметпен қара жәшікті саралау қорытындылары жарияланды. Мұндай жағдай Францияда 2007 жылы болған. Біздегі жағдаймен салыстырсақ, болған оқиға параметрлері сәйкес келеді. Қазандық пен қара кассаға сенбеңіз. Олжалы боламын деп, опық жеп қаласыз. Қазақстан Республикасы бас прокуратурасы бұл ойындарды алаяқтық деп таныды. Пирамида, ол белгілі бір кезде жаңа адамдар қосылмаса, құлайды. Демек, адамдар ақшасын жоғалды. Отандық автомотоспорт дамуына жетісулықтарда үлес қосып жатыр. Іледегі Mobilex автодромында шыңдалған спортшылардың алды әлем чемпионаты мен Азия біріншілігінде топ жарып келеді. Бізде талантты жастар көп, тек оларды дайындаса чемпиондар шығары анық. Фоккер 100 ұшағының апатқа ұшырауына қанаттарының тазаланбауы себеп болған. Халықаралық авиация комитеті осындай мәлімдеме жасады. Ол ұшақтың ұшу хронологиялық мәліметімен қара жәшікті қалпына келтіру жұмыстарының нәтижесінде белгілі болған. Мамандар БКР-дің жолаушылар тасымалдайтын ұшағы құлауының визуалды көрінісін көрсетті. Осылайша БКР-дің ұшағы әуеге небәрі 6 метр көтеріліп жерге қайта қонған. Себебі оның қанаттары мұздан тазаланбаған көрінеді. Жолаушылар ұшағы о баста штаттық кестеге сай шуға бағытталған. Мұны халықаралық авиация комитеті қара жәшікті қайта қалпына келтіру жұмыстары нәтижесінде анықтап отыр. Өкініштісі, бұл Фоккер 100 ұшағының бірінші рет құлауы емес. Мұндай жағдай Францияда 2007 жылы болған. Біздегі жағдаймен салыстырсақ, болған оқиға параметрлері сәйкес келеді. Салдарынан 13 жолаушы қайтыс болды. Пилоттар әуе кемесін аман қондыруға тырысқанымен ол әуежай маңындағы құрылыс нысанына соғылды. Ол болмағанда шығын болмайтын бет. Режим сваливания. Кестеге сай ұшу анықталғаннан кейін экипаж жылдамдықты азайтқан, сөйтіп барлығын қалпына келтірген, шассе де алынып тасталған. Бірақ ұшақ жер бауырлай келе нысанға соғылады. Ол кезде әуе кемесінің жылдамдығы сағатына 126 шақырым болған. Комитет экипаж мүшелерінің іс-әрекеті туралы ешқандай пікір білдірмеді. Олар тек өз қызметтерін мүлтіксіз орындағаны белгілі болып тұр. Кінә қанаттардың қатқан мұз бен қардан тазаланбауында. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Елімізде медициналық маскаларды экспорттауға тыйым салынды. Бұл туралы денсаулық сақтау министрлігі хабарлайды. Оған себеп коронавирустың өршуі. Осыған байланысты көрші Қытай мемлекетінде бетперделердің бағасы қымбаттаған. Отандық маска өндірушілер мен дистрибьюторлар этикаға сай емес әрекет жасап, маскаларды Қытайға шығарып сатқан. Сол себептен үкімет медициналық маскаларды шетелге шығаруға тыйым салып отыр. Хабарымыз жалғастырамыз. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы әлеуметтік желіде жаппай тарап жатқан қазандық немесе қара касса ойынын алаяқтық әрекет деп таныды. Құзырлы мекеме бұл ақпаратты ресми сайтында жариялады. Ақпарға сәйкес елімізде қаржы пирамидасының құрығына түскендер көп. Бір ғана Алматы облысында жыл басынан бері 40-тан аса тұрғын олжалы боламын деп опық жеген көрінеді. Саламатсыздар ма? Жаңадан қосылған чат қонақтары, қош келдіңіздер. Сіздерге түсіндіре кетейін, 2000 салып 10000, 4000 салып 20000, 6000 салып 30000 аласыздар. Осы группада барлау деді. СМС хабарламаға сүйенсек, ойын шарты бойынша олжадан үміткер тиісті жерге белгілі бір соманы енгізіп, әрі артынан бірнеше адамды ілестіре келуі тиіс. Демек, ақша аталған топтағыларға тұрақты түрде жаңа қатысушыларды тарту есебінен ғана түседі. Бұл қаржы пирамидасы құрсауына Қуат Күнболатовта түсіп қала жаздапты. Оған оңай табысты ойынды достары мен таныстары ұсыныпты. О баста қызыққанмен ойлана келе бастарқанын айтады. Группаға кіріп едім. Осындай 2000 салсаң 10000 аласың, 4000 салсаң 20000 аласың, 6000 салсаң 30000 аласың деп. Жаңағы оны кішкене оқып, чаттың ішін қарап едім. Таза
қаржылық пирамида екен. Оған өзім қосылған жоқпын, себебі өзім қаржылық білімім бар. Пирамида, ол белгілі бір кезде жаңа адамдар қосылмаса құлайды. Демек, адамдар ақшасын жоғалтады. Әлеуметтік желіде қаракассадан бөлек жаппай тарап жатқан тағы бір құмар ойын бар. Талапқа сәйкес тіркелу соммасы 14300 теңге. Қатысушының қаражаты 3 күннен кейін 8 есеге көбейіп, қолына 114 000 теңге тиеді мыс. Елтіп ерушілер көп. Құзырлы мекеме өкілдері аталған екі ойында қаржы пирамидасының белгілері айқын деп танып отыр. Сондықтан заңсыз екен мейлінше түсіндіріп бағуда. Ал ұйымдастырушылар Қазақстан Республикасының 217-ші бабына сәйкес заңға тартылады. 2019 году органами уголовного преследования начаты 8 досудебных расследований. 2019 жылы қылмыстық тергеу органының тексеру кезінде 8 қаржы пирамидасы анықталған. Олардың ісі қазір сотқа жіберіліп, тиісті іс-шара қолданылып жатыр. Биыл жыл басынан 40-тан аса дерек тіркелді. Бұл көрсеткіш артуы мүмкін. Өйткені кей тұрғындар шағым түсірсе, шағым жазбағандар қаншама. Құқық қорғау мекемелері тұрғындар арасында түсіндіру жұмысын жүргізуде. Өкінішке орай, оңай жолмен ақша тапқысы келетіндер мамандар дабылын ескере бермейді. Ал психологтар пікірінше, қаржы пирамидасы құрсауына ерік-жігері төмен адамдар түседі. Сондықтан олар алаяқтардың арбауына түспеудің бірнеше тиімді әдістерін қолдануға шақырады. Өтірік айтып тұрған адамдар қалай айтады? Сенімді, нақты, сондай жестпен және сізге жақын келіп айтады. Иықтарын жөндейді, сондай жестерден ақ байқауға болады. Сіз ол информацияны былай жабық позада ұстай аласыз. Екіншіден жан-жағыңызға қарап қорғай аласыз. Яғни көзіңізді екі жаққа қарай ауыстыра бастаған кезде өтірік сізді алдап тұрған адам ақырын шегіне бастайды. Яғни бұл адам маған көнбейтін шығар. Тағы да бір нәрсе айтсам, қазір мүмкін негатив кететін шығар деген сияқты, сіз керісінше ол адамның шындығын айтуға мәжбүрлейтін боласыз. Облыстық прокуратура мәліметінше, былтыр қаржы пирамидасынан 40 миллион теңгеден аса материалдық шығын келіпті. Айта кетейік, кез келген қаржылық пирамида соңы банкрот және соңғы салымшының ақша жоғалтуымен аяқталатынын ескеру қажет. Мамандар оңай олжаз деп, опық жеп қалмауды қаперге салады. Мадина Берқызы, Айнур Мейірханова, Мәдибай Босынов, Жетісу телеарнасы. Облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасына жаңа басшы тағайындалды. Бұл қызметті енді Тәңірберген Дәркембаев атқарады. Ол 1965 жылы туған. Еңбек жолын қарапайым мұғалімнен бастап, білім және күрделі құрылыс департаментінде. Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрлігінің сәулет қала құрылыстық кадастр басқармасында жетекші, Қазақстан темір жолы ұлттық компания акционерлік қоғамының филиал директоры лауазымдарында болған. Жаңа басшыны ұжымға облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев таныстырды. Алдағы жұмыстарына сәттілік тіледі. Сондықтан бәріңізге де коллективтеріңізге жаңа басшыларым досын, табысты болыңыздар. Өңірдегі өзекті мәселелер шешілуімен құнды. Облыстық Нұр Отан партия мүшелері тұрғындар арасында туындаған өзекті жайттарды назырдан тыс қалдырмайды. Мәселен, былтыр жетісулықтар тарапынан 6300-ге жуық өтініш келіп түскен. Оның 3000-ға жуығы оң шешім тапқан. Қалғаны тиісті мекемелерге жіберіліп, шешілу жолы көрсетілген. Талап-тілек, арыз-шағымдардың дені әлеуметтік салаға қатысты дейді ұйым өкілдері. Жалпы бұл көрсеткіш 2018 жылмен салыстырғанда 800-ге артық. Жалпы басқарма басшылары, құқық қорғау органдары мен облыс әкімінің орынбасарлары кестеге сай қоғамдық қабылдау өткізеді. Өңір халқын алаңдатқан жайттарымен шымбайға батқан мәселелерін тыңдап, жұрттың мұң-мұқтажын дер кезінде бақылауға алады. Бұл жолы мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы онлайн режимде қоғамдық қабылдау өткізді. Тұрғындардың тілектерін тыңдап, мемлекеттік жас қызметшілерге кәсіби бағыт-бағдар берді. Мемлекеттік қызмет заңы біраз өзгеріске кірді. Бүгінгі беріп жатқан сұрақтардың барлықтары талдады жатқан сұрақ. Сол өзгерістер қандай? Мемлекеттік қызметкерлерді, мысалы, осы тәртібі бойынша бұрын мемлекеттік қызметкерлерді жұмыстан шығарған болсақ, олар қайтып ешқашан мемлекеттік қызметке келе алмайтын сыбайлас жемқорлық бойынша тәртіптік жаза алса. Қазір өйтіп шығарып жіберіп, жұмысқа кіргізбей деген сияқты қатаңдықты жойып, жеңілдеу жасап отырмыз. Неліктен? Өйткені жас кезінде бір рет
тәртіптік жазаға ұлып қалып, өмір бақи осы башылық жұмысқа, партияның жұмысына, мемлекеттік қызмет жұмысына кіре алмайтын кезең болмас енді ол. Тіптен қатал деп есептейміз. Қызылағаш ауылының ішкі жолдары шұғыл жаңартылып жатыр. Оларды тегін тазалап, жамап жасқап беруге Ситик Констракшн компаниясы ниет білдіріпті. Қытайлық құрылыс компаниясы бір жолғы қайырымдылық акциясын Қызылағаш оқиғасының 10 жылдығымен байланыстырып отыр. Сити Констракшн компаниясы Қызылағаштың ішкі жолдарын тазалап, ойық шыңғырын жамауға кірісіпті. Наурыздың алғашқы 10 күндігіне дейін жаңалап бермек. Бұл Алматы-Өскемен тас жолына жауапты мердігер компания. Республикалық тас жол аталған ауыл ішінен өтетіндіктен елді мекен дамуына азда болса, үлес қосуға шешім қабылдапты. Әрі Қызылағаш апатына 10 жыл толатындығынан да хабардар көрінеді. Біз Қызылағашта орын алған табиғи апат жайлы естідік. Биыл сол оқиғаға 10 жыл толыпты. Сондықтан өзіміздің тарапымыздан азда болса көмектесуді жөн көрдік. Біз бұл ауылдың тазалық жұмыстарына көмектесіп қана қоймай, басқа жағынан жәрдемдесуге дайынбыз. Жауаптылардың айтуынша тазалық акциясына 3 техника тартылған. Олар ағымдағы жылы салынатын нысандар орнын тегістеп, құрғақ ағаштар мен қоқыстарды шығарып жүр. Сондай-ақ компания өкілдері ойық шұңқырлары көп көшелерге асфальт төсеп беретіндігін жеткізді. Тағы бір қуантарлығы, жақын арада 20-дан астам ауыл азаматы жұмыспен қамтылмақ. Осы қыс мезгілінде 4-5 адам жұмыс істеп отыр. Бірақ ол кісілер кеше барып сөйлескен кезде бұйыртса Қызылағаштан бір 15-20 адам биыл жол басталған кезде аламыз деп уәделерін берді. Қазір сол жұмысқа кіретін кісілердің құжаттарын дайындап отырмыз. Сити Констракшн компаниясы мұнан бөлек Ескелді ауданы Ақынсар ауылындағы аз қамтылған отбасыларға да қаржылай көмектескен. Мектеп жасындағы балалардың оқу құрал жабдықтарын жаңалап беріпті. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Әр үйге қауіпсіздік Алматы облысы төтенше жағдайлар департаменті апта сайын өткізілер өрт қауіпсіздігі сенбілігін осылай атапты. Мамандар қатты отынмен жанатын пештерді қолдануда өрт қауіпсіздік ережелерін сақтауды түсіндірді. Шаман жоғары өтімді арнайы техникасының көмегімен қала маңындағы қатынауға қиын жерлерді, саяжайлар мен шаруа қожалықтарын аралап шықты. Қожалық тұрғындары мен иелеріне пештерді дұрыс жағдайда ұстау, түтіндіктерді тазалау, есті газбен уланудан сақтану қажеттілігін түсіндірді. Әсіресе қайғылы жағдайлар көбіне тазаланбаған мұржалардың әсерінен болатындығын айтты. Сондай-ақ шаруаларға жемшөптерді сақтау мен жинау кезінде өрт қауіпсіздік талаптарын қатаң сақтау және көктемгі су тасқыны кезеңіне дайындалып, арық жүйелері мен құбырларды өткелдерді тазалауға кеңес берді. Жалпы бір күнгі акция барысында облыстың 5000-ға жуық үйі қамтылды. Оның 4000-ға жуығы облыс орталығында болса, оны шаруашылықтар мен қыстақтар. Бүгінгі таңда 18 мыңнан астам жылыту маусымынан бері үйлер араланды. Ондағы жаңа басты мақсат жаңа төтеншілер қызметкерлерімен әр үйге кіріп, улы исті газдан улану фактілерін алдын алу бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар қала аумағында жаңа сенбі күндері өрт қауіпсіздігі сенбілігі өткізіледі. Көктемнің басталуына бір апта қалды. Өңірде қар еріп, өзен су арналары кемерінен асады. Қауіптің алдын алу қажет. Талғар ауданы мамандары да бұл мезгілге сақадай сай. Қызыл су тасу қаупі бар аймақтарды тазартып, дайындықты бастап кетті. Талғар ауданында су тасқыны қаупі бар ең қатерлі 11 участок тіркелген. Қазір олар басты назарға алынды. Бірі Тұздыбастау ауылындағы Қотырбұлақ өзені. Сондықтан мамандар су арнасын мұздар мен қалдықтардан тазартты. Көктем 2020 оқу жаттығу аясындағы тәжірибе шаралары ауданның түкпір-түкпірінде жүргізілуде. Бүгінге дейін 23 мың көше арықтары мен 105 су жүйесі тазартылды. Су тасқынының алдын алу жұмыстарына 350 төтеншелік, 41 бірлік техника жұмылдырылды. Қазіргі уақытта осы жұмыстар барлық селолық округ бойынша жасалынып жатыр. Қызыл судың болдырмау мақсатында инженерлік техника дайындалды және жеке құрам дайындалды. Бұл жұмыстар аймақта ақпанның соңына дейін жалғаспақ. Жалпы көктем 2020 шарасы аясында ауданда 100 мыңнан астам инерттік материал 12 мың қап дайындалды. Амина Құдайберген, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.
Абай өлеңдері ымишара тілінде де насихатталып жүр. Мәселен, бұл орайда Талдықорған қаласындағы есту қабілеті бұзылған балаларға арналған мектеп-интернатын атауға болады. Педагогикалық ұжым Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойына арнап, жылдық жұмыс жоспарын құрыпты. Аясында Абай апталығын өткізді. Бұл жауапты істе оларға Абай атындағы ұлттық университетінің болашақ дефектолог мамандары мен оқытушылары көмектесті. Барлығы бірігіп, ол Абайдың әйгілі бір топ өлеңдерін ым-ишара түріне көшірді. Бірлесе мазмұн маңызын түсіндірді. Айта кету керек, бұл мектеп-интернатта есту қабілетінде ақауы бар 136 бала оқиды. Арасында орысы, кәрісі, немісі, украины және тағы да басқа 19 ұлт өкілі бар. Әйтсе де дені мемлекеттік тілді жақсы түсінеді. Өнерге қызығушылықтары зор. Поэзияны түсінуге де талпыныстары бар. Бұл мерекеден біздің Талдықорған қаласындағы есту қабілеті зақымдалған мектеп-интернат ұжымы да тыс қалып жатқан жоқ. Әрине, мектебімізде дайындық сыныбынан бастап 10-шы сыныпқа дейінгі ерекше білімді қажет ететін мүмкіндігі шектеулі балалар білім алуда. Бұндай шараны біздің мектеп әр бағытта ұйымдастырып жатыр. Әрине, балаларымыздың бойына ұлттық тәрбие, салт-сана, тарихымызды сусындатып, Абай Құнанбайұлының тіпті әрбір өлеңі, әрбір қара сөз тұнып тұрған байлық, осы байлықты біз жаңағы сырт қалмай, балаларымыздың бойына жаңағы әрдайым сусындатуға даярмыз. 3-7 ғасырларда қолданылған темір дәуірінің жәдігерлері талдықорғандықтарға ұсынылды. Облыс орталығында Ұлы даланың сақ өркениеті атты жылжымалы көрме ашылды. Шараны Мұхамеджан Тынышбаев атындағы тарихи өлкетану музейі мен Есік мемлекеттік тарихи мәдени қорық мұражай қызметкерлері бірлесіп ұйымдастырды. Не металл екенін байқамаған, яғни білмеген, сол не металл екенін анықтау үшін оны егеп көрін байқа, бұның жәдігер екенін байқа, біздің қорық музейімізге табыстап отыр. Есік мемлекеттік тарихи мәдени қорық музейінен әкелінген басты мұра жебе ұштары мен ұштағанды қостағанды қазандар. Бұлар Жетісу мәдениетінің ерекшелігін айқындайтын бірден бір жәдігерлер. Соңғы бірнеше жылда Алматы облысында жүргізілген қазба жұмыстар барысында табылған. 2019 жылы Есік мемлекеттік тарихи мәдени қорық музейіне біраз заттар келіп түсті. Ол ең бір атап өтетіні осы барша осы Қазақстан халқы естіді деп ойлаймыз. Қостағанды қазан табылған. Ол қазан кездейсоқ олжа болып осы Райымбек ауданында Тоғызбұлақ ауылында табылған. Қарапайым тұрғын тауып алып, оны журналист қауымына мәлімдейді. Журналист қауымдарының бір осы жанашырлығының арқасында ол қазан қазір бізге қорымызға келіп түсті. Біздің дәуірімізге дейінгі 3-7 ғасырларда қолданыста болған бұл бұйымдар қазіргі таңда құнды мұраға айналып отыр. Көрмеге Рахат, Шошана, Өрнек қорымдарында табылған жәдігерлер қойылыпты. Дені темір дәуіріне тиесілі заттар, сондай-ақ Есік мұражайынан әйелдерге тән әшекей бұйымдар, қару түрлері, тұрмыстық заттар, ғұрыптық ыдыстар сынды 20-дан аса жәдігер әкелініпті. Атқарылып жатқан жұмыстар келешек ұрпақтың өз отанын сүйіп, өзінің туған жеріне деген сүйіспеншілігін артыруға, қалыптастыруға үлкен септігін тигізеді деп сенім білдіреміз. Бүгінгі көрмеге Исақ дәуіріне жататын 58 экспонат ұсынылып отыр. Тағы да бір айта кететініміз, ұлттық қолөнеріміздің ордасына айналған ағайынды құлмендегілердің қолынан дайындалған сонау шапқыншылық жылдары батырларымыз қолданған қару-жарақ үлгілерінің 29 данасы музей орнына қабылданған болатын, солда жаңа экспозициядан орын алып келушілер назарына қойылды. Жиын барысында облыстық мәдениет басқармасының өкілдері сөз сөйлеп, келген қонақтарға аталған шараның мән-мазмұнын түсіндірді. Көне тіршіліктің күйі қозғалды. Облыстық филармонияның дәстүрленшісі Нұртуғанның термесін айтып, көпшіліктің ықыласына бөленді. Есік мемлекеттік тарихи мәдени қорық мұражайының көрмесі Талдықорған қаласында осымен 3-ші рет ұйымдастырылып отыр. Аталмыш шара Мұхамеджан Тынышбаев атындағы тарихи өлкетану музейінде ақпанның 28-іне дейін жалғасады. Медет Жұмабай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы.
Кезек спорт жаңалықтарында. Қазақстанда Автомото спорт федерациясы 1992 жылы құрылды. Содан бастап, жергілікті спортшылар халықаралық сайыстарға қатысып, ел намысын лайықты қорғап келеді. Бұл тізімде Алматы облысы өкілдері де үлкен үлес қосты. Жетісулық автомото шабандоздар арасында әлем чемпиондары мен Азия біріншілігінің жүлдегерлері бар. Олардың дені Іле ауданында орналасқан Мобилекс автодромында шеберлігін шыңдап шықты. Мобилекс автодромы Комсомол ауылының жанында, аумағы 52 гектар, жарыс алаңы 24 000 шаршы метр, 7 шақырымдық ралли тас жолы да бар. Бұл кешенде республикалық және халықаралық деңгейдегі жарыстар ұйымдастырылады. Осы жерден 5 халықаралық дәрежедегі спорт шебері мен 5 Қазақстан чемпионы дайындалып шықты. Олардың барлығын Василий Тарабенко баптаған. Ол автоспорттың ралли, автобиатлон, дрифт жарыс түрлері бойынша КСРО спорт шебері каскадерде болды. Тарабенко соңғы 6 жылда жерлестеріміздің жеңіп алған мақтау қағаздары мен дипломдарын жеке жұмыс бөлмесінің қабырғасына іліп қойған. Ондағы мақсат кейінгі келген жастардың қызығушылығын арттырып, өзіне деген сенімділігін ұялату. Жетісулық спортшылар белгілі халықаралық автожарыс Дакар көп күндігінде жүлдегер болды. Әлем кубогын елендік. Бізде талантты жастар көп, тек оларды дайындаса чемпиондар шығары анық. Қазір автошабандоздар ралли және автобиатлон жарыс түрі бойынша дайындалып жатыр. Ақпанның аяғында әуесқойлар арасында Қазақстан кубогы дәл осы жерде өтпек. Оған еліміздің әр аймағынан 20-ға жуық команда экипаж жиналмақ. Жерлестеріміз болсында топ жаруды көздеп отыр. Мен автоспортпен айналысып жүргеніме бір жыл болды. Содан бері бірнеше турнирлерде жүлдегер атандым. Биылға жоспар ел кубогын елену. Оған барлық мүмкіндігіміз бар. Басты қарсыласымыз алматылық екі команда. Осы жолы оларды қап қалдырамыз деген сенімдемін. Автобиатлон жарысының бір ерекшелігі мұнда спортшы көлікті жақсы басқарып қана қоймай, пневматикалық тапаншаны меңгеріп, нысананы дәл көздеуі тиіс. Сондықтан жаттығуға арнайы мақсаттағы әскери бөлімі ардагерлері қауымдастығының өкілдері де қатысып, қауіпсіздік шарасын тексереді екен. Мобилекс автодромына 40-ға жуық адам тіркелген. Олар аптасына 2 рет осында келіп дайындықтан өтеді. Барлығы да әуесқой спортшы. Бұл кешенде 12 жарыс көлігі бар. Ақауланса өзіміз жөндеп қажетті бөлшектерді бір демде осында ауыстырамыз дейді халықаралық дәрежедегі каскадер. Сонымен қатар, болашақта жастарды да осы спортқа баулып, қыр-сырын үйрету жоспарда бар. Балаларға арналған бағдарламаны дайындап қойдық. Оны биыл жүзеге асырсақ па деп отырмыз. Жасөспірімдерді көлікті дұрыс басқаруға үйрету үшін тәжірибелі нұсқаушыларды бекітеміз. Біз алдымен қауіпсіздікке үлкен көңіл бөлеміз. Өйткені бұл өте жауапкершілікті талап ететініз. Іле ауданында тағы бір ірі жоба Сокол автодромы салынып жатыр. Аумағы 205 гектар, спорт кешені 105 мыңға жуық адамды қабылдай алады дейді мамандар. Оның құрылысына жеке инвестиция есебінен 22,2 миллиард теңге жұмсалған. Өте ауқымды жоба болғаннан кейін бұл жерде түрлі трассалар бар. Ол дрифт, картинг, драг рейсинг, мотокросс және үлкен айналмалы тас жолы бар. Сол айналмалы тас жолы бүгінгі күнде жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Сол жолы жаңағы аяқталғаннан кейін осы автодромымыз ашылу жоспарлануда биылғы жылы. Автоспортпен айналысу әрине тегін емес. Дегенмен мамандар бұл іске демеушілерді тартып, мейлінше қол жетімді етуге тырысамыз дейді. Сонымен қатар тек Іле ауданымен шектелмей, Жетісу өңірінің бірнеше аймағында өкілдік ашу жоспарда бар. Жарқын Нұрланұлы, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Іле ауданынан. Еңбегі ақталды. Жетісулық жеңіл атлет Айман Ратова Токио олимпиадасына жолдама алды. Ол Түркияның Анталия қаласында спорттық жүрістен ұйымдастырылған лицензиялық турнирде қола медальға қол жеткізді. 20 шақырымға созылған жарыс жолын жерлесіміз 1 сағат 29 минут 31 секундта қиып өтті. Бұл нәтиже 4 жылда бір келетін дүбірлі додаға қатысу мүмкіндігін беріп отыр. Айман Ратованы туған туыстары мен жанкерлері Алматы әуежайынан қарсы алып құрмет көрсетті. Айта кетейік, Айман облыстық спортшылар арасында Токио олимпиадасының 6-шы жолдамасына ие болды.
Менің басты мақсатым олимпиадада лайықты өнер көрсету. Жаз айында нағыз бабыма енем. Сол уақытта Токиодағы жарыста басталады. Жанкүйерлерімізді қуантуға тырысам. Бүгінге келіскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.